Петропавлдағы қуғын-сүргін құрбандарын еске алу қабырғасында 7600-ден астам адамның есімі жазылған. Бұл елімізде өткен ғасырдың 30-шы, кейін 50-ші жылдары орын алған қуғын-сүргіннің ызғары көп жерлесімізге тигенін айғақтайды. Бүгін қалалықтар солақай саясаттың кесірінен зардап шеккендерді еске алу қабырғасына және Мағжан Жұмабаевтың ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Әріптесім тарқатсын. Солақай саясаттың салдарынан халық жау атанып, қуғын-сүргінге ұшырағандардың өздері ғана емес, олардың жақындары да зардап шекті. Арасында қаншама қазақ зиялылары болды. Сондықтан бұл дата Қазақстан үшін айрықша мағынаға ие. Мұны ескерткіш маңына жиылған тұрғындардың көптігінен ақ аңғаруға болады. Қолдарына гүл шоқтарын ұстаған үлкендігішілі осында келіп, ата-бабаларының рухына тағзым етуде. Шараға қала әкімі Марат Тасмағанбетов те қатысты. Мәкен Қалиевтің әкесі соғыста қаза тапқан. Жетім қалған баланы кейін әкесінің ағасы асырайды. Алайда өткен ғасырдың 50-ші жылдары онда халық жау деп танып алып кеткен. Сталиннің кезінде жазықсыз соттады. 58-ші статет, бұл менен 10 жыл Кемеров облысында Таштагүл деген түрмеде отырды. Сталин өлгеннен кейін Маленков келді. Жазықсыз сотталғандарды бәрін босатты. Соның ішінде менің әкем қайтып, ауылда, халқозда еңбек етіп, 83 жасында марқұм болды. Кейін ата-баба рухына тағзым ету үшін жиылған қалың жұртшылық қуғын-сүргін құрбандарын бір минут үнсіздікпен еске алды. Петропавлда бірнеше жыл бұрын ашылған еске алу қабырғасында алғашқы кезде тек 7000-ға жуық адамның есімі жазылған. Бүгіндері мұнда 7612 солтүстік қазақстандықтың есімі қашалыпты. Жалпы өткен ғасырда Қазақстан бойынша 103 мыңнан астам адам қуғын-сүргінге ұшырап, 25 мыңнан астамы ату жазасына кесілген. Бұл күні Мағжан Жұмабаевтың құрметіне орнатылған ескерткіш маңына да қала тұрғындары көп жиылды. Олар солақай саясаттың жазықсыз құрбаны болған ақиық ақынды еске алып, ескерткішіне гүл шоқтарын қоюда. Жиылғандардың басым бөлігі жастар. Солардың бірі Алтынбек Иманбек. Оқушы ақынның 70-тен астам өлеңін жатқа біледі. Абақтыда айдан күннен жаңылдым, сарғайдым ғой, сар даламды сағындым. Қарашығым, құлыным деп зарлаған, алыстағы сорланамды сағындым. Бүгінде 20-ші ғасырдың 30-ші жылдары жазықсыз жала жабылып, қуғын-сүргінге ұшыраған жандардың ұрпақтары да арамызда. Олардың Петропавл бойынша саны 485. Жерлесіміз Алтай Қожахметовтің отбасына да сол жылдардың ызғары тимей өтпеді. Жала жабылған бір әулет толығымен Көкаралға жер аударылған. Әке-шешесі кейін ол жақтан Риддерге еңбек майданына ауыстырылып, Алтай ақсақал дүниеге келіпті. Атанадан 6 жасында жетім қалған ол бүгінде 79 жаста. Әрқашан бабалардың рухына тағзым етіп жүреді. Атам Бейсенбай Қадырұлы, әжем Ботай Байтөреқызы, әкем Қожахмет Бейсенбайұлы, шешем Мәруәр Шаймерденқызы осы репрессияға ұшырап, Көкаралдан бірақ шыққан. Біз бай болғамыз жоқ, бірақ сол көрсету домалық қағаздың есімен дер надан адамдардың кесірінен біз ұшырадық. Негізсіз сталиндік репрессия құрбаны болып, халық жау атанып атылып кеткен Мағжан Жұмабаевтың еңбектері бүгінгі ұрпаққа сол қалпы жеткен. Халқы үшін шырылдап басын бәйге еткен ақынның өлеңдері бүгінгі шарада жатқа оқылды. Мағжан Ахмазин, Ақбөпе Тәңірберген, Михаил Казначеев, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.